израиль сирияда болып жатқан жағдайларды қалтшы бермей бақылап отыр әсіресе шекарадағы келіңсіздіктер алаңдаушылық туғызады себебі Галан тауларында тұратын сирия ливия мен Ярданиядан шыққан друсз халқы шекараның арғы жағындағы туыстарының жағдайына бейжай қарай алмайды олар жарты ғасыр бұрын Галан таулары аннекцияланғаннан соң израильдің азаматтығын алған еді галанд тауларында жазылмаған тәртіп бар егер жол бойына тоқтасаңыз асфальттан әрі қарай аяқ баспаңыз миналар қойылған бұл әлемдегі миналар ең тығыз қойылған жер саналады дәл осы аймақта кезінде сирия азаматтары болған друздар тұрады 60-шы жылдар болған алты күндік соғыста сириялықтар галанд тауларын тастап бара жатып миналар қойып кеткен сол соғыс тек жерде емес талай отбасында бөліп тастады олар жарты ғасырдан бері шекараның арғы жағындағы туыстарын көрген емес маджаль Шам ауылы Да тек дұрыздар тұрады олардың көбінің бүгінге дейінгі азаматтығы да айқындалмаған кейбірінің сириялық төлқұжаты бар сирия төлқұжатымен израильден шығу сосын қайта келу дегеннің жатқан қиындықтар дамас пен иерусалим арасындағы құпия келісімнен соң сирияға тек сонда оқу үшін студенттер ғана бара алады қазір сирияға барып оқығысы келетіндер біршама азайып қалды Дұрыздар шекарадан өтуге қорқат, үйткені дамаскіге дейінгі жол өте қауіпті тұ болып тұр әрі израильдің шекарасына жақын жерлерде ұрыс жүріп жатыр біз балаларымызды ол жаққа жіберуге қорқамыз өзіміздің де барғымыз жоқ шекараға жақын жерде атыс болып жатыр ал ары қарай тіптен қорқынышты израильде маджаль шамстағы секілді шекараның арғы жағындағы жаңалықты қатты қадалайтын ауыл жоқ жергілікті друздар сирияда қалып қойып соғысып жатқан студенттер үшін алаңдаулы олардың қаншасы қолына қару алғаны туралы ақпарат жоқ бірақ қаза тапқандар бар екені анық алтындас дәулетқызы абдез рахманұлы динара бектурова израиль